Ауыл партиясының өкілдері Ақмола облысындағы сайлау алды үгіт насихат жұмыстарын жалғастырып жатыр. Бүгін кандидаттар елорда іргесіндегі Қосшы қаласына барып, мүмкіндігі шектеулі жандармен кездесті. Әлеуметтік осал топтағы азаматтардың түйткілдерін біліп, шешу жолдарын талқылады. Инклюзивті қоғам өкілдерімен өткен жиында мүгедектігі бар адамдарды жеке іс бастауға ынталандыру тәсілдері жөнінде әңгіме өрбіді. Айта кеткен жөн, депутаттыққа ауыл партиясынан ұсынылған үміткерлер алдағы аптада Қостанай және Солтүстік Қазақстан облыстарына барады. Ауылды жерлерде өнер саласы болсын, басқа да саласы болсын, ерекше азаматтарға қолдау әзірге өкінішке орай жеткіліксіз. Қазақстан азаматы ретінде міндетті түрде дауыс беруге қатысамыз. Осы науқанда барлығымыз ел болып дауыс береміз деп үміттенемін.